Қираған баспана қиналған халық Индонезияда болған зілзала мен алапат цунамидан мыңдаған адам қаза тапты. 21 жастағы сарбаз хал үстінде. Ақтауда менингококк жоқтырған әскери жедел түрде ауруханаға жатқызылды. Балаңыз мектепте не жеп жүр? Асханалар талапқа сай тамақ бере ме? Нұр Отан партиясы осы мәселені қолға алмақ. Бұрында жүгіріп баратында жаңағы жеңіл желпі тамақ жей салатын. Ал қазір ондай асханаға жүгіру біздің сыныпта ондай жоқ. Бұл хабарымыздың алғашқы шолуы. Қалған ақпарат алдағы 50 минут шамасында баяндаймыз. Студияда жұмыс істейтін мен Данияр Меңілбеков. Армысыздар. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Индонезия Республикасының президенті Джоко Видодоға көңіл айту жеделхатын жолдады. Нұрсұлтан Назарбаев Сулавеси аралында болған жер сілкінісі мен цунами салдарын зор күйзеліспен қабылдады. Достас Индонезия халқының орны толмас қайғысына ортақтасып, Қазақстан халқының және жеке өзімнің атымнан сізге және апат құрбандарының отбасылары мен туыстарына көңіл айтамын. Зардап шеккендердің тезірек сауығып, отбасыларына оралуына тілектестік білдіремін делінген жеделхатта. Осы елбасы көңіл айтып қайғыларына ортақтасқан Индонезияда қазір зілзаладан, цунамиден және көшкіннен қаза тапқандар саны 1200-ден асты. Тағы 2,5 миллиондай тұрғын гуманитарлық көмекке зару. Адамдар құлаған ғимараттардан шығарылып, қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Мұнда жұма күні жер сілкініп, оның магнитудасы 7.4 балға жеткен. Содан кейін жер тағы да 170 мәрте дүмпіп, теңізде 6 метрлік цунами көтерілді. Өңірде қауіп әлі сейілген жоқ. Табиғи апаттан жермен жексен болған Палу қаласында қаза тапқандар жерленіп жатыр. Құрбандар саны әлі де көбеюі мүмкін. Енді осы тақырыпты тілшіміз Арай Төлегенқызы жалғастырады. Зілзаладан қираған Палу қаласының тұрғындары әскери ұшақтармен қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Бірінші кезекте балалар, әйелдер, жараланғандар эвакуацияланады. Жұма күні мұнда 7.4 балдық жердің пуіне байланысты теңіз толқыны 6 метрге дейін көтеріліп, бұл қала соғыстан қираған елді мекендерге ұқсап кеткен. Зілзаладан соң мамандар цунами болатынын хабарлап, кейін сол ескертуді жоққа шығарды. Бірақ жарты сағаттан соң цунами алапат соққы берген. Мұндай қателік датчиктердің толқынды алдын ала анықтай алмауынан жасалса керек. Үйімен дүние мүлкінен айырылған адамдар тезірек кетуге асық. Дегенмен кейбіреулер туған туыстарының амандығын білу үшін өзге қалалардан Палуға барып жатыр. Менің анам Палуда тұрады. Онымен әлі байланысқа шыға алмай отырмын. Бауырларының аман екенін өз көзіммен көріп, кері қайтамын. Мұнда жету үшін 20 сағат бойы көлікпен жүріп келдім. Құрбандардың саны 1200-ден асты. Дегенмен биліктің мәлімдеуінше табиғи апат мыңдаған адамның өмірін қиса керек. Өйткені құтқарушылар зілзала эпицентрі Донгала ауданына енді ғана жетті. Бұған қоса осы жақтағы 2000 адам тұратын Сиги атты елді мекенді лай көшкіні басып қалды деген қауіп бар. Соңғы 48 сағатта бұл жерден ешқандай хабар ошар келмеген, ал үйсіз қалған тұрғындар шұғыл көмекке зәру. Мұнда әлі көмек тіптен күрке де жеткізілген жоқ. Донгала үкіметінен жәрдем күтіп отырмыз. Бізде 49 баспана жермен жексен болды. Соңғы деректерге сай, Сулавеси аралында 50 мыңға жуық адам үйлерінен айырылған. Олар уақытша орталықтарға көшірілді. Дегенмен гуманитарлық көмек баяу жеткізіліп жатыр. Өйткені табиғи апат кезінде инфрақұрылымдар істен шыққан. Сейсмологтардың сөзінше, мұндай қуатты зілзала елде 2004 жылдан бері болмаған. Бұл Ломбок аралында болған төтенше жағдайды еске түсіреді. Жер сілкінісінен жапа шеккен аудандарға баратын жолдар жабылып, әуежай толық күшімен жұмыс істеп тұрған жоқ. Электр станциялары істен шыққан. Қазір олардың екеуі ғана жұмыс істеп тұр. Үлкен трагедияға ұшыраған Индонезияға апат салдарымен күреске сырттан көмек жеткізілмек. Аралдық мемлекетке Австралия, Таиланд және Қытай сынды көршілері жәрдем беруге әзір. Ал Еуропалық одақ бұл елге 1,5 миллион еуро шұғыл ақша бөлетінін жариялады. Арай Төлегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Ал енді осы Индонезиядағыдай табиғи апаттан емес, қарулы қақтығыстардан адамдар мыңдап қырылып жатқан Сириядағы жағдайға келсек. Иран 42-тің 22-сінде әскери парадта 25 адамды мерт қылған содырлардан кек алу үшін осы Сирияның шығысына бірнеше зымыран жіберді. Мұны Ислам революциясы сақшыларының корпусына мәлімдеген. Ал Сепах ресми жаңалықтар агенттігінің мәліметінше, Техран бұл зымырандармен Америка Құрама Штаттарына, Сауд Арабиясына, Біріккен Араб Әмірліктеріне арқа сүйеген тақфири террористерге соққы берген көрінеді. Алты баллистикалық зымыран Иранның батысындағы Керманшах провинциясынан ұшырылып, Сирияның Әлбу Қамал аудандағы қарулы топтардың базаларын қиратып, бірталай адамды мерт қылған. Алайда Америка Құрама Штаттары Ахваздағы әскери парадқа жасалған шабуылға өзінің қатысы жоқ екенін мәлімдеп келеді. Айта кету керек, бұған дейін Иран Сириядағы жағдайға тікелей әсер етіп отырған елдердің бірі. Техран Башар Асад билігіне қарулық оппозициямен қақтығыста барынша көмек көрсетіп келеді. Бүгін еліміздің сыртқы істер министрлігінде Стамбул әуежайында қаза тапқан қазақстандыққа қатысты мәлімет айтылды. Министрліктің баспасөз қызметінің жетекшісі Айбек Смадияровтың айтуынша, қазір осы оқиға қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Тиісінше отандасымыздың өліміне не себеп болғаны туралы әзірге нақты ештеңе айта алмайды. Тек белгілісі, ол Стамбулға 42-тің 26-сы күні қонып, бір тәулік бойы әуежайдан шықпаған екен. Төтенше жағдай шамамен жергілікті уақытпен 15 сағат 30 минутта болған. Қазақстандық әуежайдың екінші қабатынан құлап, сол жерде мерт болған. Сыртқы істер министрлігі өкілінің айтуынша, қаза болған азаматтың кім екені белгілі, алайда оның отбасы жеке басына қатысты мәліметтерді таратпауды өтінген көрінеді. Туыстарына хабар берілді. Бүгін оның жұбайы Стамбул қаласына ұшып келді. Қазіргі таңда оның денесі Стамбул қаласының бір ауруханасында жатыр. Бүгін бүкіл құжаттың бәрі дайындалып, осы жақын арада денесі Қазақстанға жеткізіледі. Қалай құлады, неге құлады, оны түрік полициясы тергеу жүргізіп жатыр. Осы жылдың көктемінде және жазында елімізде белең алып, біраз адамның қазасына себеп болған менингококк инфекциясын жұқтырған сарбаз Ақтауда облыстық ауруханада хал үстінде жатыр. Дәрігерлер оның өмірін сақтап қалу үшін барлық қажетті көмекті көрсетуде, алайда оның жағдайы ауыр. Қазір жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Нөмірі 66-да 56-шы әскери бөлімінің 21 жастағы сарбазы осыдан 5 күн бұрын өзін жайсыз сезінген екен. Дене қызуы көтеріліп, тұла бойы бөртіп кеткен. Кеше кешке ол облыстық ауруханаға жатқызылды. Компьютерлік томография бас миының тітіргенгенін көрсеткен. Қазір науқас 2-ші дәрежелі церебральды комада жатыр. Ал әскери бөлімде карантин жарияланған. Бұл менингококк инфекциясы. Жаңа ғана қажетті талдауларды алдық. Сондықтан жұқпаның қай түрі екенін кейін айтатын боламыз. Қазірдің өзінде барлық клиникалық белгілер аталған ауруға тән. Денсаулық сақтау министрлігі соңғы күндері еліміздің әр өңірінде тіркеліп жатқан осы менингитке қатысты ақпарат берді. Ақтаудағы сарбазбен бірге борышын өтеп жатқан 350 сарбазда медициналық бақылауға алынған екен. Бірақ әзірге диагнозы нақтыланған жоқ. Жалпы республика бойынша өткен айда іріңді менингитке шалдыққан бірнеше науқас анықталған. Қыркүйек айында Алматы облысында 3 бала арасында менингококкты жұқпа болған, менингококкты іріңді менингит болған. Гнойный менингит дейміз. Солтүстік Қазақстан облысында 2 жағдай, және Ақтөбе қаласында 2 жағдай болған. Ақтөбедегі 2 жағдай бойынша 1 жағдай тіркеліп расталды, 2-ші жағдай расталған жоқ. Енді жыры бітпейтін тұрғын үй коммуналдық салаға келсек. Осыдан бірнеше күн бұрын ұлттық арнаның редакциясына Астана қаласының тұрғындары хабарласып, елімізге танымал байланыс операторының бірі үйлерін құртып кеткендерін айтып шағымданды. Айтуларынша, жақында ғана күрделі жөндеуден өткен баспанаға Билайн компаниясы ескертусіз кіріп, интернет жүргізбек болып үйдің қабырғаларына зақым келтірген. Қазір оның зардабын жоғарғы қабаттың тұрғындары тартып отыр екен. Енді осы оқиғаның мән-жайын тілшіміз Бақытжан Омардан естейік.
Абылайхан көшесінде орналасқан мына ескілер осыдан бірнеше жыл бұрын тұрғын үй жаңғырту бағдарламасымен күрделі жөндеуден өтті. Пәтер иелері кооперативі әр тұрғынға қол қойдырып бағдарлама бойынша 7 миллиондай несие алып үйдің іші сыртын ретке келтірді. Алайда олардың қуанышы көпке созылмады. Белгілі Билайн компаниясы тұрғындардың рұқсатынсыз интернет кабельдерін орнатып, жөнделген жерлерді бұзып кеткен. Билайн компаниясының бригадасы келіп, тұрғындарды ескертпестен төбеге шығатын есіктегі құлыпты бұзып, өз аппараттарын орнатты. Сапасыз жұмыстан кабель жүргізілген жерлерде тесіктер пайда болды. Бірнеше күннен кейін қатты жаңбыр жауып, 5-ші қабаттағы 13-ші пәтерді су басты. Біздің подъезіміздің қазіргі түрін қараңыздар, жөндеуден өткен үй деп кім айтады? Үйге берілген 7 миллион теңгені әр пәтерге бөлгенде айына орташа есеппен 3000 теңгеден шығады. Пәтер иелері кооперативінің төрағасы компания өкілдерін шақырып төбені қайта қалпына келтірулерін талап еткен. Алайда кабель жүргізген бригада өкілдері телефон тұтқасын көтермей тілдесуден қашқан. Міне, мен қайта хабарласамын деп қысқа хат жіберді. Ылғи осылай, акты дайындап компания өкілдерін бірнеше рет шақырдық. Көпке дейін келмеді. Тек бір рет Асқар есімді кісі келіп, барлығын өз көзімен көрді. Алайда актыға қол қойудан бас тартты. Мәселені шешеміз деп кеткенмен осы уақытқа дейін ешкім келген жоқ. Пәтер иелері кооперативі компанияға шағымданып, сотқа бірнеше рет арызданып көрді, алайда істе жеңіліп қалды. Себебі сот үйдің төбесін бұзған нақты осы компания деген дәлелдерің жоқ деген. Кімнің кінәлі екенін анықтау үшін Билайн компаниясына хабарласып көрдік. Әрі байланыс операторының орталық бөлімі бұл жағдайдан хабарсыз болып шықты. Дегенмен арнайы адам бөліп мәселені анықтауға уәде берді. Біздің компаниядан арнайы осы мәселемен айналысатын адам белгіледік. Ол пәтер иелері кооперативімен байланысып, мән жайды анықтайды. Соның негізінде сараптама жүргіземіз. Нақты біздің кабель екенін әлі дәлелдеу керек. Компания шешімді сараптама қорытындысы бойынша дайындайды. Байланыс операторының бұл жауабына тұрғындар бір қуанық болды. Дегенмен аз да болса көңілде күдік бар, дейді олар. Төбеде салбырап тұрған мына кабельдер онсыз да реңі қашқан үйдің көркін кетіріп тұр. Тұрғындар енді келген шығынды кімнен өндіріп аламыз деп бастары қатуда. Бар үміт ұлттық арна арқылы өткен бейнесюжеттің тиісті органдарға жетуінде. Бақытжан Омар, Замир Обайдай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Көгілдір отын мәселесі де күз келіп, күн суытқан кезде өзекті тақырыптардың біріне айналатыны белгілі. Осы орайда Ақтаудың іргесіндегі елді мекен тұрғындары көгілдір отын тапшылығын тартып отыр. Сайын Шапағатов ауылында 100-ге жуық отбасы қысымен бүрсеңдеп, от жағудың машақатын көреді. Кейбірі тіпті көгілдір отынды баллонмен тасып үйін жылытуға мәжбүр. Ол да оңайға соқпай тұр. Өйткені газдың құны қымбат. Күніне 40 литрлік бір баллонды 2200 теңгеге сатып алады екен. Ал баспанасын электр қуатымен жылытатын тұрғындар айына 150-180 мың теңге төлейді. Осы өңірдегі тілшіміз Аягөз Оралбай қызына мәнжайды білейік. Мынау түтейді, жамбайды, үйіміздің іші қара түтін болып кетеді. Қибат әжей секілді от жағатындар көп. Кейбіреулер баспанасын тоқпен немесе газ баллон жағып жылтады. Бұл жерге 4 жыл бұрын көшірілген тұрғындар бұған дейін қауіпті аймақта, әуе жолының астында тұрды. Қоныс аударған кезде билік инфрақұрылым жүргізуге уәде берген. 2014-те үй салдым мартта. Ақшан берін жібердім, қалада үй алмай, біздер кішіне мынау ауылда тұрамыз деп, да, жақсылар мал бағамыз, сөйтіп келдік қой біздер енді, да. Содан бері біздер тұрмыз ғой қыста, то отработка, то анау ағаш пен ағаш мұнда жоқ, Маңғыстауда тұра алмайсың, да, мында. Көмірді қымбат, да, өзі қапшық, да. 100-ге жуық отбасы талай табалдырықты тоздырғанымен нәтиже жоқ. Амалы таусылған тұрғындар газ баллон мен электр энергиясының құнын түсіруді сұрап отыр. Былтыр октябрьден майға дейін 8 айға 600 мың ақша шығып тұр светке. Вот, отопление бізде светпен жағамыз. Ауыл әкімінің айтуынша, инфрақұрылым жүргізілуде. Былтыр электр энергиясы берілген. Жақын күндері су құбыры тартылады. Ал газдың жобасы дайын. Тек құрылысқа 2,5 миллиард теңге қажет. Бастапқы қаржы республикалық бюджеттен келесі жылы бөлінуі тиіс. Жергілікті бюджеттен 60 миллион теңге. Республикалық бюджеттен 540 миллион теңге, барлығы 600 миллион теңге осы жұмыстарды бастауға енгізіліп отыр. Біз енді бұған дейін де мәслихат сессиясымен жыл аяғына дейін мүмкіндік болса, бөлдіртіп осы жұмыстарды бастауға да ұсыныс беріп отырмыз.
Демек, тұрғындарға қазірден қыстың қамына кіріскен жөн, әкімдік тек ағаш беріп, отын мен қамти алады. Аягөз Оралбайқызы, Фархат Шатқам, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстаудан. Хабарымыз жалғастырамыз. Еліміздің мектептерінде оқушылардың жаңа стандартпен тамақтанып жүргеніне бір ғана уақыт болды, яғни оқу жылы басталғалы. Алайда көп кешікпей бұл мәзірде өзгеруі мүмкін. Себебі жаңа мәзірдің кейбір тамақ түрлеріне қатысты ата-аналар мен кәсіпкерлердің арасында дау туды. Бұл мәселені Нұр Отан партиясы енді өз қолына алмақ. Мектеп асханаларын жаңғыртып, балалардың дұрыс тамақтануын қамтамасыз ету бас партияның басты жобаларының бірі. Осыған орай ел бойынша ауқымды жұмыстар атқарылмақ. Бүгін Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен өткен жиында осы бастаманың жүзеге асырылу барысы талқыланды. Тілшіміз Сәуле Алдамұратқызы да осы жиынға қатысып, мектеп асханаларын аралап көрген еді, енді содан ой түйгенін қазір сюжетінен бірге көріп тыңдайық. Әдетте астана мектептеріне ата-аналардың кіруі қиынның қиыны, әсіресе асханаға. Мен бүгін сәті түсіп кірдім. Осы мүмкіндікті пайдаланып, балалардың не жеп жүргенін біліп алам, бір жағын өзімнің де баламның қалай тамақтанып жүргенін білем. Сәлеметсіз бе? Бүгінгі ас мәзіріне не бар? Неке? Түрі өте әдемі көрінеді. Дәмін қазір жеген соң байқаймыз. Қане балалар, тамақтары өте дәмді ме? Жаңа стандарт бекерден бекер енгізілген жоқ. Мамандардың зерттеуінше мектеп жасындағы балалардың ас қорыту жүйесіне қатысты аурулар көбейген. Одан бөлек 14 жасқа дейінгі жасөспірімдердің әрбір бесіншісі артық салмақтың зардабын тартып отыр. Сол себепті қазір тамақтың көбі буға піседі. Бүгінгі тамақта бізде суға піскен тауық еті, сосын қара құмық жармасы суға бұқтырылған, шамалап май қосамыз, өте майлы болмау керек. Балалардың асқазанына жеңіл болу үшін сосын мынау мінекеңіз жаңағы суға піскен тауық еті. Жаңа ас мәзірі бойынша шылқыған майға піскен ет қолданылмайды. Ашы дәмдеуіштерде сірке суы, қыша, ақжелкекте тамаққа араласпауы тиіс. Есесіне аптасына екі рет бал мен сүт, жұма күні ірімшік беріледі, ал бейсенбі балық күні. Олардың өзі жіті бақылаудан өтеді. Медбикелер және баркеражный комиссияның қызметкерлері, ол ата-аналар әрбір тамақ тағамының дайындығын мерзімін көрем десе, олар технологический картаны қолданады. Технологический картада оны поставщик ұйымдастырады, өзі көрсетеді, ол кезде жазылып тұрады. Неше грамм ет салыну керек, неше грамм рис салыну керек, оның калорийностін, оның балаға пайдалы болуын қадағалайды. Дегенмен ата-аналар жаңа тағам түрлері де талғамсыз беріледі дейді. Придя 8:30, да? Қазір оқушылар таңертең қара құмық пен котлет жейді. Ол оқушылардың асқазанына ауыр емес пе? Біз бұрынғыдай таңғы асқа түрлі ботқа бергенін қалаймыз. Ал ыстық тамақты түстен кейінгі балалар жей берсін. Елімізде тегін тамақ Астана, Алматы, Қарағанды қалаларында ғана беріледі. 0-ші және 4-ші сыныптар мен аз қамтылған отбасылардың балалары. Бір ғана Астанада 80 мыңға жуық оқушы тегін тамақтанады. Бұл әрине ата-анаға көп көмек. Алайда кейбір асханалар талапқа сай келмейді. Бұны бүгін арнайы жиын өткізген Нұр Отан партиясының өкілдері де растап отыр. Балалардың мектептерде дұрыс тамақтануы, мектеп асханаларының керекті сапасын қамтамасыз ету, бұл мәселелердің барлығы саламатты ұлтты қалыптастыруға тікелей байланысты екені түсінікті. Сондықтан біздің партиямыз осы мәселелермен айналыса бастап, осы бағытта арнайы жобаны дайындап, сол жобаны жүзеге асыруға біз кірісіп жатырмыз. Жиында кәсіпкерлерде өз ұсыныстарын жеткізді. Айтуларынша жаңа ас мәзірінің құрамына қымбат қоспалар енген, алайда оған кететін шығын есептелмепті. Конкурс бойынша екі мектепті конкурсқа қатысып ұтып алдық. Енді сонымен қазір айтып отыратынымыз 338 теңге бізге бөлінетін бір балаға ақшасы. Енді сол ол бізге жаңа айтып отыр ғой, мына Ордабаевта мырза, ол 338 теңгеге біз фруктысын да қосуымыз керек, жаңағы творог та қосуымыз керек. Ол енді кішкене сәйкес келмей тұр. Соны кішкене бізге ол сапа жағынан біз қазір енді тура сол бағасына өзіміздің немізді қосып келіп жатырмыз сол бағаға. Но бірақ енді қазіргі көріп жатсыз, қазір күнделікті долларға байланысты да, неге байланысты да, біздің бүткіл тамақтарымыз бәрі қымбаттауына байланысты, сол кішкене бағасы кішкене көтерілсе деген ұсыныс бар.
Мектептердің асханасына кез келген уақытта кіре алмайсыз. Бұған кәсіпкерлерді бақылауға жарияланған мораторий себеп. Нұр Отан партиясы бұл мәселені құзырлы органдармен бірлесіп шешпек. Мәулен Әшімбаев тегін тамақтан бөлек сатылымдағы ас мәзірінің де жіті қадағалауда болатынын жеткізді. Қазір ол бойынша кейбір мектептерге жаңа жоба енгізілген. Оған Астанадағы нөмірі 4-ші мектеп мысал. Білім мекемесінде пилоттық жоба ретінде 120 баланы ланчбокс деп аталатын арнайы ас мәзірімен тамақтандырады. Бір күндік ішіп жем 310 теңге. Жобаның ерекшелігі сол, оқушылар еңбектенуге үйренеді. Бұрында жүгіріп баратында жаңағы жеңіл-желпі тамақ іше салатын. Ал қазір ондай асханаға жүгіру сыныпта ондай жоқ. Балалар өздері кәдімгі құнарлы тамақты жейтін болғандықтан бұлар онда қосымша тамақты талап етпейді. 5-6 сабақта бұлар шаршап отыратын. Сондықтан бұл қазіргі сабақ, соңғы сабақтарда шаршау байқалмайды. Қазір Нұр Отан партиясы білім басқармаларымен бірігіп, осы секілді бірнеше жобаны жүзеге асырып жатыр. Қайсысы тиімді, қайсысы пайдалы, сол жоба жаңа жылдан бастап бүкіл мектептерге енуі мүмкін. Мәулен Әшімбаев мамандарға бір айдың ішінде жаңа құжаттың концепциясын дайындауды тапсырды. Ал әзірге балалар енбей жатып, ескіге айналған ас мәзірмен тамақтана тұрады. Сәуле Алдамұратқызы, Мақсат Тастенбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал енді хабарымыздан әрі қарай назарларыңызға ұсынылатын кейбір ақпаратты шолып өтейік. Медицина бойынша Нобель сыйлығының иегерлері анықталды. 1 миллион доллар кімге бұйырды? Жыр жаттап темір тұлпар мінді. Түркістан облысында оқушылар арасында батырлар жырын жатқайтудан байқау өтті. Боксшыларымыздың бәсі жоғары. Кәсіпқой бокста 2-1 жерлесіміздің мерейі үстем болды. Хабарымыздың екінші бөлігін жаһан жаңалықтарынан бастайық. Испаниядан тәуелсіздік алуға ұмтылып жүрген Каталонияда егемендік жақтастары Жирона қаласындағы үкіметтік ғимаратын Испанияның туын алып тастап, орнына Каталон жерлерінің Эстелада атты ресми емес жалауын тіккен. Наразылық акциясын сепаратистік республиканы қорғау комитеті ұйымдастырып отыр. Каталонияда бұдан өзге бірнеше шеру өтіп жатыр. Олардың қатарында студенттердің ауқымды демонстрациясында атап өтуге болады. Бұл акциялардың барлығы осыдан тура бір жыл бұрын өткен, осы күні өткен тәуелсіздік референдумын еске алуға бағытталған. Естеріңізде болса, былтырғы референдум нәтижесін корольдіктің жоғарғы соты заңсыз деп жариялап, Мадрид Каталонияға тікелей басқару жүйесін енгізді. Ал соңғы мәліметке сай, автономдық ауданның Испаниядан бөлінуін жақтайтындар мен оған қарсылардың саны шамамен теңдей болып отыр. Осы тәуелсіздік тақырыбы өзектілігін жоғалтпаған тағы да бір өңір Гонконгта сан мың адам шеруге шығып, Қытайдың билігіне қарсылық білдірді. Және де демонстранттар Бейжіңнен көбірек бостандық пен жауапкершілікті талап еткен. Демократия мен тәуелсіздік жақтастары орталық көшелерге полиция көп шығарылса да, акцияны тоқтатпай, Қытайды Гонконгтың ішкі істеріне араласуды доғаруға шақырды. Айта кетсек, Британияның бұрынғы отары Гонконг Қытайға 1997 жылы бір ел, екі жүйе формуласы бойынша қайтарылды. Бірақ сол кезде Бейжің кеңейтілген автономияны сақтауға кепілдік берсе де, Гонконгта қазір өңірдің барлық салаларында Қытайдың ықпалы күшейіп келеді. Бүгін медицина және физиология саласы бойынша 2018 жылдың Нобель лауреаттары анықталды. Олар америкалық және жапондық иммунологтар Джеймс Эллисон мен Тасуку Хондзе. Екі ғалым әйгілі сыйлыққа рак ауруларын терапиялаудың революциялық тәсілдерін ашқан үшін ие болып отыр. Нобель жүлдесі 1 миллион долларға жуық. Оны Эллисон мен Хондзе тең бөліп алады. Ал ертең физика, сәрсенбіде химия, жұмада бейбітшілік бойынша лауреаттардың есімдері жариялануы тиіс. Осы жаһан жаңалықтарына тоқталдық, енді осы халықаралық деңгейдегі өзекті мәселелерге қатысты Қазақстан қашанда өз ұстанымын жариялап, оларды шешуге белсенді қатысып келе жатқан елдердің бірі екені анық. Жақында Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясының 73-ші сессиясында Қазақстан ұсынған маңызды құжат қолдауға ие болды.
Еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов әлем үшін үлкен мәнге ие жиында терроризмнен азат әлемге қол жеткізу туралы кодексті таныстырды. Бұл құжат елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 2015 жылы Біріккен ұлттар ұйымының 70-ші сессиясында терроризмге қарсы серіктес елдердің халықаралық коалициясын құру ұсынысынан бастау алады. Міне, осы бейбіт өмір қалыптастыруға үндеген құжаттың Қазақ елінің Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне төрағалық еткен кезеңінде таныстырылуында тарихи мән бар. Кодекстің негізгі қағидаттары және Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне еліміздің төрағалығы жөнінде әріптесім Альбина Әшім, сыртқы істер министрінің орынбасары Ержан Ашықбаевпен сұхбаттасып қайтқан еді, енді соны бірге тыңдасақ. Армысыздар, құрметті көрермендер, біздің көшпелі студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрінің орынбасары Ашықбаев Ержан Нығматоллаұлы. Бүгін біз бірқатар маңызды мәселелерді талқылаймыз. Сәлеметсіз бе, Ержан Нығматоллаұлы? Сәлеметсіз. Енді сіздер ұшақтан түскен бойыңыз десек те болады, иә? Біріккен ұлттар ұйымының 73-ші сессиясына қатысып келдіңіздер. Жалпы нәтиже қандай, қандай ой пікірлер айтылды, қандай маңызды құжаттар қабылданды, сол туралы айтып берсеңіз. Енді бұл дәстүрлі кездесулер қыркүйек айының екінші жартысында орын алады, әр сессияның басталуы. Биылды Қазақстан Республикасының делегациясы маңызды іс-шараларды атқарып келіп отыр. Енді Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 73-ші сессиясындағы басты тақырыптарына келетін болсақ, бұл дүниежүзі ғаламдық күн тәртібіндегі ең өзекті мәселелерді талқылау, олардың шешудің жолдарын іздестіру. Оның ішінде әрине қарулы қақтығыстарды болдырмау, олардың ішінде аймақтық дағдарыстарды шешу мәселелері, климаттың өзгеруі, жаһандық миграция, миграцияны реттеу мәселелері, адам құқықтарын қорғау және көптеген басқа да мәселелер талқыланды. Мемлекеттік хатшы, ақш мемлекеттік хатшысы Помпеоның төрағалығымен өткен Корей Халық Демократиялық Республикасын денуклеаризациялау мәселесіне қатысты отырыстарда біз Қазақстанның үлгісін, Қазақстанның үлесін, Қазақстанның таратпау мәселесіне, Қазақстанның қарусыздану мәселесіне қатысты қосқан үлкен үлесін айта отырып, осы біздің еліміздің үлгісі басқа елдерге айтап айтқанда Корей Халық Демократиялық Республикасының да жұмысына үлгі боларлықтай. Бұл тұрғыда әрине елбасымыздың арағайындық қызметтері жасаған аймақтық дағдарыстарды шешуге қосқан үлесі де сөзге тиек болды. Біз сондай-ақ Қазақстанның үлгісінде Қазақстанның үлгісі көрсетіп отырғандай мына жаппай қырып жою қаруларын жою арқылы Қазақстан қандай болашаққа ие болғанда нақтылап көрсеткен болатын біз. Бұл тұрғыда әрине біз ядролық мемлекеттер тарапынан алған қауіпсіздік гарантияларын да ұсындық және үлкен бастама ретінде біз елбасымыздың мына ядролық қарулардан азат аймақтардың ынтымақтастығы мен жаңа аймақтарда, атап айтқанда таяу шығыс пен қиыр шығыста, Корей түбегінде осындай зоналарды, аймақтарды құру бойынша бастаманы ұсынған болатынбыз. Енді осы мүшелікке қатысты, иә, биыл өзіңіз айтып тұрсыз, ұшақ айға қалды, иә, биыл аяқталады. Тұрақты емес мүшесі болғанымызға және де төрағалық еткенімізге қазірдің өзінде бірақ дегенмен нәтиже бар деп, бір жемісі бар деп айта аламыз ба? Және де әлем не деп отыр? Қандай баға беріп отыр? Әрине, өздеріңізге мәлім, Қазақстан тұңғыш рет ел ретінде
Орталық Азиядағы мемлекет ретінде, алғаш мемлекет ретінде Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіндегі қызметін жалғастыруда. Бұл үлкен тарихи жетістік деп айтуымызға нық сенім бар. Неге десеңіздер, қай саланы алмасақ та, ішкі саламыз біздің сыртқы саяси ведомствомыздың кадрлық саясатын жетілдіру тұрғысынан, яғни біздің қызметкерлеріміздің біліктілігін арттыру тұрғысынан, немесе халықаралық деңгейде еліміздің беделі тұрғысынан алсақ та, бұл барынша сәтті, барынша нәтижелі жұмыс болып отыр. Әрине, қалған үш айда да Қазақстан өз жұмысын жалғастырмақ. Алайда нәтижелерге келетін болсақ, Қазақстан ең алдымен өзінің ұстанымымен ерекшеленді. Бүгінгі күнде әлем алпауыттарының қатынастары дағдарысқа түскен кезеңде Қазақстанның ұстанымы, еліміздің көшбасшысының, яғни елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың атқарып отырған жұмысы барынша жоғары бағаланып отыр. Бұл жұмыс тек Қазақстанның ұлттық мүдделеріне ғана негізделіп отырмай, шын мәнісінде аймағымыз болсын, құрлығымыз болсын, ғаламдық деңгейдегі әділеттілік тұрғысынан, ғаламдық деңгейдегі қажеттілік тұрғысынан барынша нәтижелі жұмыс деп айтып отырмыз. Нақты мысалдарды келтіретін болсақ, бұл әрине жаңағына айтып өткенімдей, егер бүгінгі қыркүйекте қауіпсіздік кеңесіндегі ақш төрағалығы ең басты мәселе ретінде таратпау тақырыбын алса, бізде қаңтарда өткен төрағалығымыздың кезінде, елбасының төрағалығымен өткен Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысын дәл сол тақырыпқа, дәл сол жаппай қырып жою қаруларын таратпау мәселесіне арнап, бір қадам алға басып, сенім шараларын нығайту тұрғысынан қарастырған болатынбыз. Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесіне төрағалық еткен кездегі Қазақстанның басты жемістерінің бірі осы сапар барысында да таныстырылған терроризмнен азат әлемге қол жеткізу мінез құлық кодексі, иә. Мен білуімше осы құжатты таныстырды сыртқы істер министрі, және де білуімше 70-тен астам мемлекет осы құжатқа қол қойып үлгеріпті. Яғни бұл жеңіс десек те бола ма? Жалпы саяси маңыздылығы қандай бұл құжаттың? Саяси маңыздылығына келетін болса, ең алдымен елбасымыздың 2015 жылғы қыркүйекте Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясының 70-ші сессиясында жасаған мәлімдемелеріне, контртерроризмге қарсы арналған саммитте жасаған баяндамасы мен ұсыныстарына көз салуымыз керек. Мінез терроризмнен азат әлемге қол жеткізу жөніндегі мінез құлық кодексі сол ұсыныстардан бастау алып отыр. Кезінде елбасымыз осы үлкен алпауыт елдердің арасындағы сенімсіздікті дағдарыс жағдайындағы қатынастарын ескере отырып, Біріккен Ұлттар Ұйымы шеңберінде жаһандық контртеррористік стратегияны, жаһандық контртеррористік коалицияны қабылдауды ұсынған болатын. Әрине, біз бір-екі жылдың ішінде осы түрлі мемлекеттердің арасындағы қарама-қайшылықтарды шеше алдық деп айта алмаймыз. Бұл орынсыз болар. Алайда сенімді қалыптастыру кішігірім жетістіктерден, кішігірім қадамдардан басталады. 19 контртеррористік конвенция қабылданып отыр. Бұл конвенциялар терроризмнің түрлі салалардағы
ең маңызды инфраструктураға, әуедегі, теңіздегі апаттарына, оқиғаларына қарсы қандай шаралар қабылдану қажет деп белгілеп отыр. Соның өзінде түрлі мемлекеттер терроризмге қатысты түрлі ұстанымдарды ұстанады. Енді мінез-құлық кодекстің басты нәтижесін айтар болсақ, бұл осы терроризмге қатысты практикалық тұрғыдан қандай шараларды, қандай принциптерді ұстану қажеттігін біз паш еттік. Бұл ұстанымды өзіңіз айтып отырғандай 70-ден астам мемлекет өкілдер қазірдің өзінде тура іс шара барысында қабылдап, олардың ішінде вице-президент, премьер-министрінің орынбасары, 30-ға жуық сыртқы істер министрлері деңгейінде қол қойған мемлекеттер. Бұл Біріккен Ұлттар Ұйымындағы өзі өте сирек кездесетін жағдай. Бұл саяси мәлімдеме, саяси декларация тұрғысынан Мінез-құлық кодексінің жаңашылдық әсері өте үлкен. Өйткені бұған дейін енді контртерроризм аясында пікір бірлігі байқалмаған болатын. Сондықтан бізде осындай 70-ден астам мемлекеттің коалициясын құрып отырмыз десек те болады. Әрине, бұл пікірді бөлісетін мемлекеттердің саны 70-ден көп. Әлі де Қазақстан делегациясы осы Мінез-құлық кодексіне қолдау жасау тұрғысынан әлі де жұмыстар атқарар, әлі де одан үлкен қолдау жинау мақсатында тиісті шараларды өткізетін боламыз. Алайда айтып отырғанымдай, бұл соңғы нәтиже емес, керісінше бұл біздің елбасымыздың бастапқы ұсынған идеясының, бастамасының, яғни ғаламдық деңгейде контртеррористік коалицияны құру, оны Біріккен Ұлттар Ұйымы аясында, Біріккен Ұлттар Ұйымы қағидаттары негізінде құру тұрғысынан алғаш қадам жасап отырмыз. Ержан Нығматұлы, рахмет, енді сізге уақытыңызды бөліп бізге сұхбат бергеніңіз үшін. Әлі де талай мәселені біздің көшпелі студиямызда да, эфиріміздегі студияда да талқылауға мүмкіндік болады деп сенемін. Құрметті көрермендер, бізге сұхбат берген Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрінің орынбасары Ашықбаев Ержан Нығматұлы болғанын еске салып өтейін. Ал мен сіздермен қоштасамын. Эфирде амандық, саулықпен жүздескенше. Қазақстанға барсам, Астананы көрсем, атқа мінсем. Бұл белгеліктер асырап алған қара көздеріміздің арман тілегі екен. Кішкентай ғажайып деп аталатын ұйым жылда жат жерде тәрбиеленіп жатқан балғындардың басын қосып, арнайы мереке ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Агенттік биылғы басқосуын Қазақстанның Бельгиядағы елшілігімен бірігіп өткізген екен. Енді осы Еуропадағы әріптесім Нұрсұлу Қасым әзірлеген сюжетті бірге көрейік. Салтанат пен Аида Бельгияға Қазақстаннан асырап алынған тұңғыш қыздар. Семейдегі балалар үйінен бір жарым жасында әкетілген олар жақында 20-ға толды. Бірі логопед, екіншісі медбикелікті оқып, өзінен кейін келген іні сіңлілеріне қамқор болып жүр. Қара көзі мөлдіреп, тұлымшағы желбіреген тағы 433 қазақстандық тастанды бала тұрып жатыр қазір мұнда. Мен қазір 14-темін, бір жасымда Ақтөбедегі балалар үйінен асырап алған. Туған қалама еліме саяхаттап, әдемі жерлердің бәрін асықпай аралағым келеді. Қазақстаннан некенімді үнемі мақтанышпен айтып жүремін. Осыдан 4 жыл бұрын Александр Винокуров маған қолтаңбасы жазылған футболкасын сыйға тартқан болатын. Туған жерінен келген ең қымбат сыйлық сол. Достарымның бәрі қызығады. Қазақстанға барып, Винокуровтың өзімен кездескім келіп, жалпы арманым ұшқыш болу. Бәлкім Air Астана компаниясына жұмысқа тұрып қалармын. Бельгияның түкпір-түкпірінде тұратын қазақстандық асыранды балалар жылына бір мәрте ұйымдастырылатын осы кешті асыға күтеді.
Себебі бұл қандас жерлестердің бір-бірімен алаңсыз сырласып, сағыныш мауқын басатын күн. Бала сүйу бақытынан айрылған бельгиялық ерлі-зайыптылар қарагөздерімізді кезінде кішкентай ғажайып деп аталатын агенттік арқылы асырап алған. Агенттік қызметкерлері әр баланың басқан қадамын жіті бақылап отырғандарын айтады. Біз осы уақытқа дейін дені сау балаларды асырап алып келгенбіз. Енді Қазақстандағы заңдарға өзгертулер енгізіліп, біздегі есту қабілеті нашар, жүрегінің ақауы бар, мүмкіндігі шектеулі, яғни ауру балаларды ғана асырап аламыз. Бірақ соған қарамастан Қазақстанның бала асырап алғысы келетіндер жетерлік. Өйткені қазақ балалары өте әдемі, ақылды, дарынды, еңбекқор, өрмінезді, кез келген ортаға тез бейімделеді. Расында бельгиялықтар жәудір көздерді жанынан артық бағалап, бар жағдайын жасап отыр. Осыған көз жеткізіп, әрі балғындармен кездесу үшін Қазақстанның Бельгиядағы елшісі Айгүл Құспан мен елшілік ұжымыда мерекеге арқаланып келіпті. Балғындар өздеріне арнайы пісірілген бауырсақ пен самсадан дәм татып, жерлестерінің іздеп келгеніне қуанды. Сонан соң қарагөздер күйші Мұрат Әбуғазы мен жыршы Ұлжан Байбосынованың концертін тамашалады. Домбыраның қоңыр үні жат боп бар жатқан бүлдіршіндердің санасында ұйықтап жатқан бір түйсікті оятқандай болды. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Бельгия. Хабарымыз жалғастырамыз. Елімізде қазір цифрландыруға үлкен мән беріліп отырғаны белгілі. Осы орайда Қызылорда облысы ақылды басқару бағытында пилоттық аймақ ретінде таңдалды. Қазір өңірде Smart City тұжырымдамасы бойынша 37 жоба жүзеге асырылып жатыр. Ол қандай жобалар, тиімділігі қандай? Сыр елінде бас қосқан Қазақстан мен Ресейдің сарапшылары осы және өзге де мәселелерді талқылады. Цифрландыру бағытындағы жұмыстарды тиімді үйлестіру үшін өңірде цифрлық технологиялар басқармасы құрылды. 293 мектеп күнделік бірыңғай ақпараттық жүйесі электрондық журналына тіркелген. Емдеу мекемелері қағазсыз айналымға көшіп жатыр. Интеграцияланған операциялық жүйе өлім қаупін азайтып, жылына 3000-ға дейін ота жасауға мүмкіндік береді. Ауыл шаруашылығында агробиржа жобасы енгізілді. Кәсіпкерлік саласында бір терезе қағидаты бойынша бизнесмендерге 40-тан астам қызмет түрі көрсетіледі. Сондай-ақ жер учаскесін жалға беру, сату процесін автоматтандыру бойынша жер учаскелерін онлайн аукционы жүйесі құрылды. Цифрландыру біздің өңірдің дамуында стратегиялық басымдыққа ие. Біз жастарымызды да осы бағытта білім алуына қолдау жасаймыз. Қазір 500-ге жуық жас Ресей гранты есебінен Мәскеу мен Санкт-Петербургтегі жоғары оқу орындарында Татарстандағы Иннополис университетінде білім алып жатыр. Оның 70% IT саласына бағытталған. Уран өндіру өнеркәсібінде Байкен У жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кәсіпорны қазатым өнеркәсіп Сайран серіктестігінің тазарту цехында дайын бұйымдарды жинау блогының тәжірибесі бойынша зерттеулер жүргізуде. Роботтық кешенді енгізу өнімді тасымалдау орауға қатысты барлық алгоритмді автоматтандыруға және экологиялық жағдайды жақсартуға мүмкіндік береді. Өңірде жүзеге асырылып жатқан осы секілді өзге де жемісті жобаларға ресейлік сарапшылар қызығушылық танытты. Бір терезе қағидаты бойынша кәсіпкерлерге қызмет көрсету жүйесі маған қатты ұнады, өте тиімді екен. Кәсіпкерлер уақытын құшат жинауға алуға жоғалтпайды, яғни ісіне еш кедергі келмейді. Небәрі 3 күннің ішінде қажетті құжаттарын рәсімдей алса керемет емес пе? Сыр елінде бас қосқан мамандар жобаларды жүзеге асыру тәсілдерін ортаға салды, өзара тәжірибе алмасты. Бұл жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елімізде қазір 25 мың тарихи мәдени ескерткіш пен 600-ге тарта киелі жер бар. Бірақ олар уақытында тізімге кіргізілмейді, қасиетті деп танылған объектілерге ресми мәртебе берілмейді. Ал археологиялық қазбалар ашық алаң күйінде жатады, не жоғалып кетеді. Сондықтан заңнамалық тұрғыдан реттеу қажет. Бүгін мәжілісте арнайы заң жобасы таныстырылды. Ескерткіштерді реставрациялау үшін қаражатты бір жерден бөлу қарастырылып отыр. Заң жобасында археологиялық ғылыми реставрациялық жұмыстарды жүзеге асыру жөніндегі қызметті лицензиялау туралы да бап бар. Құжатқа сәйкес бұл нысандардың орнын ауыстыруға немесе өзгертуге қатаң тыйым салынбақ. Сол ескерткіштер, мысал үшін, жергілікті жерлерде ескерткіш ретінде танылу үшін 3 жылдан 5 жылға дейін созылады. Ал ол көненің көзі, манағы тарихтың көзі, ол уақытты күтпейді. Сондықтан да осы мерзімді ескерткіш деп танылу мерзімін қысқарту жағы қарастырылып жатыр. Қорыта келгенде, бұл 4 нақты мәселені көздеп отыр заң жобасы.
Рухани жаңғыру бағдарламасы Шалғайдағы қарт торғайдың да еңсесін тіктеп қайта түлеуіне себепші болды. Ұлттың ұясын айналған елді мекен бүгінде Қостанай облысындағы Жангелдин ауданының орталығы. Биыл осы жерден түлеп ұшқан азаматтар қаржы жинап, көшелерді абаттандырды. Сәулет, құрылыс нысандарын салды. Жергілікті билік жуырда егіске үлес қосқан азаматтардың басын қосып, ауданның 90 жылдық тойын дүркіретіп атап өтті. Өңірдегі тілшіміз Дәуренбек Әбдібек әңгімелейді. Темір жолы түгілі темір жолы жоқ Торғайды сыртқы әлеммен байланыстырып тұрған жалғыз тін осы арқалық Торғай тас жолы 50 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген жолдың биыл 50 шақырымы тегістеліп, бетіне қамшы сабындай асфальт төселді. Мұның бәрі облыстық бюджет есебінен атқарылған жұмыс. Ал кіреберістегі Торғайдың келбетіндей мына жаңа қақпа тұрғындар қаржысына тұрғызылған. Торғайдағы тойда осы қақпаның ашылу рәсімінен басталды. Нысан салуға 3 150 000 теңге жұмсалған. Қаржы жинап құрылысын жүргізген 1991 жылы туған тәуелсіздік құрдастары. Осы өңірдің перзенттері сәуір айында туған жерде бас қосып, бастама көтеріпті. Жөнделетін нысандарды белгілеп, оны әр жылғы түлектерге бекітіп берген. Сол кездесуде елдің жастары күтіп отыр екен, соны қолдап арғы әліп әкетті мен. Сол әліп әкетіп дегенің арқасында міне көріп отырсыздар, көздеріңізбен міне бүкіл барлық міне 12-13 нысан қазіргі таңда аяқталып, қазір Торғай жаңа Торғай болып көркейіп тұр. Орталық алаңдағы мәдени іс-шаралар өтетін сахнада қайта жаңғыртылған қос қапталы кірпішпен өріліп, жарық орнатылды, су бұрқақ қалпына келтіріліп, саябақ қоршалды. Барлық жұмысқа 50 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалған. Туған жерге туың тік демекші, туған елге рухани жаңғыру, бұл елге деген, жерге деген махаббат, сүйіспеншілік, бұл өте маңызды. Бұл жерде мысалға өздеріңіз көріп отырсыздар, мынау халықтың рухын көтеріп тастады. Ауданның 90 жылдық тойы осы атқарылған істің нәтижесін саралау сынды болды. Келешекке жоспар, жоба белгіленді. Азаматтардың өзі айтып отыр ғой, алдағы уақытта да көмектесеміз елге. Ойларыңыз болса айтыңыздар, ұсыныстарыңыз болса айтыңыздар. Кейбір мәселелерде мемлекеттік аудандық бюджеттен, мысалы мемлекеттік бюджеттен қаржы жұмсауға да болмайтын шаруалар бар. Оларды әрине міндетті түрде демеушілікпен атқаруымыз керек. Сондықтан жұмыс тоқтамайды. Яғни биылғы атқарылған жұмыс үлкен істің бастамасы ғана. Алдағы міндет Торғайға инвестиция тарту, өңдеу, өндіріс саласын жандандыру. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай. Түркістан облысында мектеп оқушылары батырлар жырын жатқайтып сайысқа түсті. Әдебиетке құмар, жады мықты шәкірттер бұл жолы көпшілік алдында Алпамыс батырды жырлады. Осымен екінші рет өткізілген жақсылар дастан айтсын байқауы рухани жаңғыруға леп қосып, рухы мықты, намысты, қайсар ұрпақ тәрбиелеуді мақсат тұтып отыр. Жетінші сынып оқушысы Елжан әдебиет пәні мұғалімі екеуі байқауға екі ай бойы дайындалды. Күн түндемей Алпамыс батырды жаттады. Өйткені байқау шарты бойынша дастанның қазылар алқасы айтқан кез келген тұсын мүдірмей жалғап кетуі керек. Жаттаған кезінде жалпы өзімді ер жеткендей ұстадым. Мақам үйреніп әртістік шеберлерін шыңдадым. Менің сол арқылы менің миым өсті, өзім де өстім. Ал Шардара ауданының шәкірті Әсел болса, бұл байқауға осымен екінші рет қатысып отыр. Былтыр Қамбар батыр жырын жатқайтқан болатын. Бұл жолда дайындыққа барын салды. Жырды да жаттады, әдебиет теориясын жадына тоқып келді. Жаттаған сайын мен өзіме ішкі түйсігімнен әсер аламын. Және олардың ерлігі, батырлығы мені қуантады. Олар қайғырған кезде мен қатты қайғырамын. Басқалар сияқты өлеңдерге қарағанда осы батырлар жырын қатты жақсы көремін. Және Лерой қыздар жырларды. Байқауға Елжан мен Әсел секілді 33 мектеп оқушысы қатысты. Олар өңірдің аудан қалаларында өткізілген байқаудан іріктеліп шыққан үздіктер. Қазылар алқасы олардың жырды мәнерлеп жеткізуіне, сахналық киімдері мен іс-әрекеттеріне ерекше назар аударды. Екінші, үшінші кезеңдерде балалар көнерген сөздердің мағынасын түсіндіріп, әдебиет бойынша қойылған сұрақтарға жауап берді. Біздің ұлттық кодымыз елбасы айтқандай, ол тура осы неде, епостық жырларда. Фольклорымызда фольклорды оқып өскен бала ертең әдебиетті оқып өседі, ол одан кейін еліне қызмет ететін болады. Озық ойлы оқушылармен бірге мектеп мұғалімінің мәртебесін көтеруді мақсат еткен байқау қорытындысында Отырар ауданынан келген оқушы бас жүлдені қанжығалады. 200 000 теңге сый алды.
ал оның ұстазы су жаңа автокөлік мінді. Жүлдеден әсел де қорғалмады. Бірінші орынды иемденіп, ұстаз екеуі ауылға мерей тасып қайтты. Түркістан облысының Ғани Қалмахан, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал шығыс қазақстандық қариялар жыл 12 ай спортпен айналысады. Спорт көп жасаудың кепілі деген қағидаға берік зайсандық ақсақалдар жазымен футбол ойнаса, қыста допты шаңғыға алмастырады. Бүгінгі мерекеде де олар шағын футболдан өзара жарыс ұйымдастырды. Жеңіске жеткен команда немере шөберелерімен де бір жолдастық кездесу өткізді. Кезекті рет жасыл алаңға жиналған ақсақалдар жарысқа дайын. Ең жасы 76-да, басқасы 80-нің сеңгіріне шыққан. Олар төрешінің ысқырығын ести салып, ала допты ұршықша ерегетті. Зайсандық зейнеткерлер шахмат пен дойбыдан қол үзбейді. Қар түссе болды, шаңғымен жүгіреді. Кейінгі кездері футболға әуес. Жас кезімде мен волейболда ойнатым. Бильярд ойнатым. Бірақ футболға бірінші рет міне ақсақалдармен бірге осы істерді қолдайын деп бірге ойнап жүр. Алғашқы таймда көк киімдегі команда басымдық танытты. Жарыстың орта тұсында екінші команда тайм-аут сұрап, жеңіске жетудің жаңа әдісін ойластырды. Қарсыластарының мықты тұстарын да атап өтті. Біздер 80-81-дегі. Жарыстың екінші бөлігі де тартысты өтті. Тіпті көрермен ақсақалдардың тепкен добына көз лестер алмай қалған сәттерде көп болды. Стадионға келген балалар да жаттығуды ұмытып, жан көр болып кетті. Немересі атқа шапса, атасы тақым қысып отырады демекші, атасы ойнап отқанды балалар деген тыпырлап, қол соғып, орында секіріп отырады, деп тіпті қызық енді оның барлығы. Осын мен ойлап отырғанды ойлаймын, енді барлығы Құдайы тәубе мұнан барлығы, мұны рухани жаңғыру, мұны ұрпақтар сабақтастығының осы үлкен көрініс деп мен ойлаймын барлығы. Осы жолы ақсақалдар өзіндік ойын өрнегін көрсете білді. Жеңіске жеткен бірінші команда аудандағы ең жас футболшылармен де жолдастық кездесу өткізді. Кейде бізді ойнағанымызға қарап, батасында беріп кетеді. Жақсы футболист бол деп риза боламыз. Ата айтқаныңыз келсін деп те айтамыз. Зайсандық ардагерлер спортпен қоса өнерден де кенде емес. Республикалық байқауда топ жарып жүрген ән би ансамбльдері де бар. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінші айтып үлгергеніміз осы болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.